фиқ мәселесі осындай бірінен кейін бір туындап кете береді өзі. Мен сол фиқ маманымын негізінде. Бітірген факультетім сондай, ислам шариа. Сол фиқ мәселесінде де осы еркектерге көп мәселе айтады. Еркектік қабілет, еркектік өзінің жұмысын уақытында істеп жүру үшін ер азамат өзінің денсаулығына өте қатты мән беру керек дейді. Денсаулық бірінші орында екен. Денсаулығың болғанда барып, сен кәдімгідей ат секілді шабады екенсің. Егер денсаулығың әлсіз болса, онда не істей алмайсың? Қалып қоясың, шаба алмайсың сен. Әйелің сенен ал, бәйгені бастап ал, шап деген кезде сен тармат етсең, онда сенің әлсіздігің ол. Сондай болмау үшін шариғатта ғалымдар айтады, тазалықты бірінші орынға қояды. Таза жүрген ер азаматтың денсаулығы жақсы болады дейді. Тазалық ол дәрет, ғұсыл дейміз да, басқа дейміз. Осы дәретте де ғалымдар көп ескертеді, мынау кіші дәрет, үлкен дәретте әсіресе. Біздің елде жастардың ішінде мынау простатит деген аурумен көп ауырып жатыр екен. Ол простатитпен ауырып жатқан балалар болашақта осы еркектік қабілеттері төмендеу болады дейді. Оны мамандар айтып жатыр. Мамандар. Осында простатитпен ауырып жатқан балалар, олар уақытында емделіп, одан айықпайтын болса, оның соңы неге алып барады? Әлсіздікке алып барады. Оның соңы бедеулікке алып барады дейді. Яғни бедеулікке алып барады. Сен әкелік нең болмай қалады. Сол үшін фиқта да оның бәрі ескеріледі. Біздің құлшылықтарымыз, намаздар, бұл Алланың берген діні ешқашан қасіретке алып бармайды негізінде. Оның бәрі өзіміздің сауатсыздығымыздан. Егер сен дәрет алып жүріп, сондай ауруға ұшырап жатқан болсаң, діннің айыбы емес ол. Ол кімнің айыбы? Ол бізбен сіздің айыбымыз. Сол нәрсені білмегендіктен. Сол фиқ мәселесін оны өттіңіздер, әрине тақырыпқа қатысты жер болғандықтан айтып жатқанымыз. Демек, дәрет бұзылатын болса, дәрет бұзылды. Әжетханаға кіргің келмей жатқан болса, кіріп керек емес. Дәрет бұзылды. Йотап қалдың ба? Бір жерің қанап кетті ма? Дәрет бұзатын бірнеше нәрселер бар ғой. Сол кезде әжетханаға кіргің келмесе не істемей ақ қой дейді? Кіру шарт емес. Қайттан сырт дәрет аласың да, қолың жу, бетің жу, аяғың жу. Не? Дәреттің 4 парызы бар ғой, ар жағында сүннеті бар, мұстахаб. Яғни сыртқы дәрет толық орындап болғаннан кейін болды. Қайта намазымызды оқи береміз. Бір жерің қанап кетсе, соған бұла әжетханаға кіріп, мұздай судан нені толтырып алып, барып, суды сеуіп тұрып, жуып, сықылап керек емес дейді. Түсінікті ғой, осындай бола беретін бізде не болады? Ол жерлерге күн тимейтін жер айтады. Күн тимейтін жерлерде ішкі киім әрдайым ылғал болып тұрады да, сосын әрдайым ол жер кеппейді. Айбетпеңіздер, фиқта болса келеді бәрі. Сосын ол адам простатит болмай кім болады дейді ғалымдар. Одан да жаман ауруға ұшырайды дейді. Егер солай жүре беретін болса. Сол үшін жаңа айтқанымыздай, ер азамат өзінің еркектік жұмысын атқару үшін тазалық керек екен. Одан кейін ғалымдар көп айтады, спорт керек екен. Спортпен айналысып жүрген азаматтар, ол әрдайым бүткіл мүшесі өзінің уақытында жұмыс істейді екен. Спортпен айналысқан адамдар. Және оның бір несі, мынау Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқандай, тамақты сол үшке бөліп, асқазан үшке бөліп жүріп әрдайым. Пайғамбар дейді, асқазан нешеге бөліндер дейді? Үшке бөліндер. Бір бөлігін тамаққа қалдыңдар, бір бөлігін суға, бір бөлігін ауаға. Болды, осы үш бөлік біздің қарнымызда осы үшеу тұрып. Сөзі сен қарның ашып кетпейді. Әйелің сөзі сенем жеркенбейді, қарның өсіп кетті деп. Әрдайым асқазанды үшке бөліп жүрген адамда не болады екен? Жаңа еркектік қабілеті жақсы болады екен. Себебі оның бойында лишний не жоқ, әрбір органдар, мүшелер өзінің несін атқарып жатыр, оларға да нагрузка жоқ дейді. Сол кезде сен денсаулығың жақсы болып есептелінеді дейді. Түсінікті ме?